Солтүстік Қазақстанда ішкі істер органдары 36 мемлекеттік қызмет түрін көрсетеді. Оның басым бөлігін азаматтар көші-қон полициясынан алады екен. Одан бөлек қазір мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығына жүргізуші куәлігін алу үшін келетіндер көп. Ал тұрғындармен тікелей жұмыс істейтін тәртіп сақшыларының қызметі арнайы комиссияның қадағалауында. Сапалы қызмет, ашық әңгіме, қол жетімділік. Бұл қағидаларды халықпен жұмыс істегенде естен шығармау керек дейді полицейлер. Жергілікті тәртіп сақшылары мұндай ережелерді қызмет бабында қаншалықты пайдаланып жүр. Бұны бақылау үшін наурыз айында арнайы топ құрылған. Бүгін міне облыстық ішкі істер департаментінің полицейлері комиссия мүшелеріне атқарылған жұмыстарын баяндауда. Жалпы құқық қорғау органы азаматтарға 36 мемлекеттік қызмет түрін көрсетеді. Оның жартысы көші-қон полициясына тиесілі. Жыл басталғалы олар 520 шетел азаматына көмек көрсетіпті. Временная регистрация иностранных граждан. Ең көп шетел азаматтарын уақытша тіркеп, оларға төлқұжат пен жеке бас куәлігін беру қызметтері көрсетіледі. Жеке бас куәлігі үшін мемлекеттік баж салығы алынады. Өзге қызмет түрлері тегін көрсетіледі. Күн сайын қаладағы халыққа қызмет көрсету орталықтарында тек біздің мамандардың қызметіне 200 адам жүгінеді екен. Ал аудандарда күніне 10-50 адамға дейін қызмет алады. Жыл басталғалы ішкі істер органдары көрсететін мемлекеттік қызмет сапасы өңірдің 5 ауданында тексеріліпті. Тұрғындар тарапынан ешқандай арыз-шағымдар болмаған. Өңірдің бас полицейі көрсетілетін қызмет түрлеріне уақытылы мониторинг жасап тұруды тапсырды. Қазір әсіресе мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығына жүгінетін азаматтар көп екен. Біріншіден бұл халыққа қызмет көрсету орталығында жұмысын нығайту және де уақытында халықты қабылдау, автокөлік құралдарын тіркеу, жүргізу куәлігін беру жұмысын нығайту. Енгізілген тағы бір жаңашылдық, енді азаматқа көлігін тұрғылықты мекенжайы бойынша тіркеу міндеттелмейді. Егер ол Астана қаласының азаматы болса, автокөлігін біздің өңірге келіп, өз аймағының нөмірімен тіркей алады. Бұл өте ыңғайлы дейді мамандар. Ал алдағы жылдың қаңтар айында қолжетімді бағамен сатылатын VIP нөмірлердің кеңейтілген тізімі енгізіледі. Кейін жиын соңында халыққа қызмет көрсету орталығының өкілдері мен ішкі істер департаментінің басшылығы арасында меморандумға қол қойылды. Бұл құжат тұрғындарға көрсетілетін мемлекеттік қызмет сапасы арттыруға септеспек. Ақбөпе Тәңірберген, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна.